Елбасы ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасы ұлт руханиятын түлетуге түрткі болса, 100 жаңа есім жобасы халқымыздың жасампаз мәдениетін дамыту жолында тер төгіп жүрген азаматтардың еңбегін елге көрсетуге мүмкіндік берді. Солардың бірі белгілі дирижер Арман Жүдебаев. Ол бұған дейін ұлттық музыкамыздың әлемдік деңгейде танылуына өлшеусіз еңбек сіңірді. Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрін 2013 жылдан бері басқарып, өнер ұжымын 5 жылдың ішінде үлкен табысқа кенелтті. Тілші Нұрлан Асқарұлының материалы. Күй ұлттық мәдениеттің күре тамыры, ал ұлттық нақыштағы әуен мен шығармалар халқымыздың сан ғасырлық тарихынан ақпарат береді. Арман Әділханұлы Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің домбырашысынан дирижер дәрежесіне дейін көтерілді. Оркестр арқылы, осы қара домбырамыз арқылы, осы елге танылдық, халықтың ықыласына бөлендік. Осындай дәрежеге жетуіміз бірден бір халықтың арқасы. Бүгінде 83 жылдық тарихы бар өнер ұжымының қоржынында 4000-нан астам шығарма бар. 83 өнерпаздың әрқайсысы музыканы мықты меңгерген хас талант. Арман Әділханұлы қазақ өнерінің қара шаңырағында білім алып, осы өнер ордасының мәртебесін биіктетуге атсалысты. Қазір ол Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ректоры. Қазақстанның өнер кеңістігінде Арман Жүдебаев кәсібилікті, бір ерекше шеберлікті ту еткен дирижерларымыздың бірі, бірегейі Құрманғазы атындағы Қазақтың ұлттық консерваториясының өзгеше өмірі басталатынына мен сенемін, және ол бір әлемдік кеңістікте өзінің орны болатынына сенемін. Арман Жүдебаевтың алдыға қойған мақсатын жүзеге асыруына әлемнің түпкір-түпкірін аралап жүріп, жинақтаған тәжірибесі жетеді. Осы себепті оған ел сенім артып отыр. Бұл бағытта Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын халықаралық жарыстар күтіп тұр. Сондықтан өнер ордасының ректоры мемлекет басшысы ұсынған 100 жаңа есім жобасының ары қарай жалғасуы талантты жастардың еңбегін бағалауға берілген зор мүмкіндік дейді. Қазіргі таңда енді екінші жоба қолға алайын деп тұр. Әрине, ол өте дұрыс нәрсе. Жалпы бұл жоба болашаққа осы біздің елімізді көркейтуге, әрі қарай мықты кадрларды дайындауға үлкен үлесін қосып жатыр. Әлемдегі кез келген мемлекеттің тілі секілді болмыс бітіміне тән өзіндік үні бар. Сол ұлттық музыканың туын көтеріп жүрген Арман Әділханұлының ерен еңбегін бағалаған халық оны 100 жаңа есім жобасына қосты. Енді ол осы атаққа лайық болу, ел сенімін ақтау үшін тынымсыз ізденіп ұлттық өнеріміздің өркендеуіне күш жұмсамақшы. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.